Биыл бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасын жүзеге асыру үшін 1 миллиард 300 миллион теңге бөлінді. Өткен жылы бағдарлама аясында 316 жобаға қолдау көрсетілген. 2015 жылмен салыстырар болсақ, өсім бар. Бүгін Ақтөбе ақпарат орталығында облыстық кәсіпкерлік басқармасының басшысы Анар Даржанованың қатысуымен брифинг өтті. Гүлбағда Қайрат қызы толықтырады. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы бірнеше жылдан бері сәтті жүзеге асып келеді. Жоба аясында кәсіпкерге субсидия, грант алу, кепілдендіру, микронесилеу сияқты қызметтер көрсетіледі. Храмтау, Шалқар, Алға және Мұғалжар аудандары бағдарламаға қатысуда белсенді. Биыл жаңадан кәсіп ашқандар үшін бизнес бастау жобасы басталмақ, әрі болашақ кәсіпкер сапалы бизнес жоба жасауды үйренеді. Темір ауданында былтыр бұл оқу болды. Біз оқуды болған кезде біз қатыстық. Және онда бір жақсы жері, ол оқуды оқытқан бизнес-тренер, ол Қазақстандағы әйгілі бизнес-тренерлердің бірі болды. Сондықтан мен сол оқушылармен де кездестік, олардың үйренгені білген көп, олар ертең мен ойлаймын, ең бірінші несие алатын солар деп ойлаймын. Және осындай 6 аудан болғасын жерде, бұл кәсіпкерлердің саны да көбейді. Қазір Ақтөбеде түрлі бағытта шағын және орта бизнес субъектілері жұмыс істейді. Белсенділері 50 мыңнан асады. Өңіраралық кооперация туралы айтар болсақ, бұл бағыттың да дамуы қарқынды. Өткен жыл алматылық кәсіпкерлермен қол қойылған меморандум аясында Ақтөбе облысындағы өсімдік майын өндіретін зауыттың өндіріс көлемі артты. Ал жергілікті Айбек серіктестігінің тауарына сұраныс жоғары болып отыр. Өңірлік кооперацияның бегетіні әлде мол деп есептейміз, тауарлардың нарыққа шығуына, мысалы Алматы қаласынан шығатын тауарларды біз өзіміздің нарыққа жеткізіп, Аврора деген жауапкершілік шектеулі серіктестік бар, тұрмыстық химиялық өнімдерді өте керемет ассортимент шығарады. Бұл компания кезінде ГПФР бойынша бірінші бесжылдықта іске асқан жерде әрине біз оларға көмектесуге тиістіміз. Мемлекеттің қолдауын алды ғой. Сондықтан бүгінгі күні ол өнім Анвар Дина дүкендерінде кеңінен сатылуда, әрине бұл өңірлік кооперацияның тікелей результаты деп айта аламын. Басқарма басшысы брифинг барысында кең дала жас старт бағдарламаларының екінші кезеңі бастау алғандығын мәлімдеді. Ауыл кәсіпкерлерімен 30 жасқа дейінгі азаматтар аталған жобаларға қатыса алады. Ағымдағы жылы нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылға арналған бағдарламасы бастау алғаны мәлім. Кәсіпкерлік басқармасы екінші бағыт бойынша Ақтөбе қаласы мен Храмтау моно қаласын даму қоры арқылы микрокредиттеуге жауапты болып белгіледі. Гүлбағда Қайратқызы, Мерлан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.